Сәлем баршаңызға, құрметті оқырмандар. Таңғы асқа небәрі 5 минутта тез дайын болатын осындай керемет дәмді және де тойымды қимақтар рецептімен бөлістім. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріп, дайындап көрулеріңізді кеңес беремін. Парақшама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарийға пікірлеріңізді қалдыра кетіріңіздер. Онда бастадық. Ыдысымызға алдымен жұмыртқаларымызды жағып аламыз. Бізде жұмыртқаның температурасы маңызды емес. Мұздай болса да бола береді. 4 штук жұмыртқа керек бізге. Алдымен 4 штук жұмыртқамызды жарып алдық. Енді венчиктің көмегімен сүтімізді құямыз. Және де дәмдеріңізге қарай тұз саласыздар. Венчикпен жақсылап біркелкі етіп араластырып аламыз. Електен шығарылған ұнымызды саламыз. Жақсылап комочка болып қалмағандай етіп араластырып аламыз біркелкі етіп. Мына осылай. Енді ішіне салынатын заттар бізде колбаса керек болады. 1 штук помидор. Помидорды осылай чұқалау етіп турап, көбік етіп турап аласыздар. Помидорды немесе колбасаны екеуін салмасынан біреуін салсаңыздар да болады. Бұл өздеріңіздің қалауларыңызға қарай екеуін салсаңыздар өте күшті, дәмді болып шығады. Бір помидорымызды турап алдық. Енді кішкене колбасамызды осылай көбік етіп турап аламыз. Сіздерге полный рецепті описание бөліміне жазып қалдырамын. Сол жерден көрсеңіздер болады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, өте керемет, дәмді болып шығады. Бала шағаңызға, отбасыларыңызға ұнайтын сөзсіз. Колбасамызды турап салып алдық. Енді бізде кішкене мөлшерде осындай зелень қажет болады. Бірақ ұнатпасаңыздар, салмасаңыздар да болады. Өте керемет, хош иісті болып шығады. Зелендерімізді майдалап турап аламыз. Енді жақсылап біркелкі етіп араластырып аламыз. Бізде осымен құймағымыздың салмасы дайын болды. Қараңыздар, осылай көріністе болады. Енді сырымызды осылай терканың кішкентай жағынан өткізіп аламыз барлығыны. 50-60 граммдай сыр жетеді бізде. Осылай кішкентай жағынан шығарып аламыз сырымызды. Енді газымызды жағып, ол кезде табамызды қыздырып аламыз. Табамызға кішкене сұйық май құйып, щотканың көмегімен жақсылап барлық жеріне тигізіп аламыз, жағып. Астына кішкене жайлау етіп тұрасыздар. Енді осы кезде қатты қыздырмай, енді бір ожаудан 1,5 ожау етіп, осылай бір ожау салып, тағы да үстіне кішкене салып, осылай лопатаның көмегімен немесе қасықтың көмегімен осылай топ-домалақ формамен жайып аламыз. Астына қатты қыздырмаңыздар деген себебі, піртесіне түскен кезінде қатты қызып тұрған кезде пісіп қалуы мүмкін. Сондықтан кейін осылай жайылмай қалады. Сондықтан басында бірінші қатты қыздырмай тұрыңыздар, содан кейін барып қыздырсаңыздар болады. Екінші жағына аударып, піскеннен кейін ішіне осындай сырымызды салып, астыңғы жағы қызарғаннан кейін осылай аударып пісіріп аламыз. Өте дәмді, керемет болып шығады. Жасалу жолы өте оп-оңай. Барлығыны осы тәрізде пісіріп аламыз. Кішкене сұйық майды жаңағы щоткамен жаға тұрамыз әр пісірген кезде. Мына осылай топ-домалақ етіп жайып аламыз. Содан кейін барып астын қаттылау етіп қойсаңыздар, тез пісіп қалады. Небәрі 5 минутта осындай біздің дәмді керемет таңғы асымыз дайын болады. Ішіне сырларымызды сеуіп, қазір піскен кезінде өте ішіне еріп, әдемі дәммен болып шығады. Осымен барлығын пісіріп алдық. Міндетті түрде дайындап алуларыңызды, жеп көрулеріңізді кеңес беремін. Қараңыздар, бізде осындай үлкен 4 штук шықты. Таңғы асқа беймарал, барлықтарыңызға жетеді. Балапандарыңыз рахаттанып жеп алатын болады. Іштерін кесіп көрсетейін. Қараңыздар, қандай әдемі болып шыққан. Парақшама тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет.